Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem körkem minizde bolgan. Sonun biri amanatçılığını aytıp ketейikşi. Amanatçılık, cevapkerşilikte adam degen söz. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem amanatçılığı sonça ol kısı jürttün malına köz salgan emes. Jürttün atağına, mansabına köz salıp oğan kızganşıpen karagan emes. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem biriudun ayıbın körse közün jumat eken. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'a Allah tağalanın özü amanat berdi. Ülken adam zattın bükül jügün berdi de sol amanatın rizaşılıkpen kabıldadı. Odan ülken bağa var mı eken? Oylanış. Peygamberimizin janında jürgen sahabalardın özü ol kısının amanatçılığın ol kısının senimge degen layıklılığına sonça koygan Muhammedul Emin deyip lakab aydı. Yani amanatçıl degen atak berdi. Misal osu ömirdegi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'a adamlar sırtka saparga ketip bara jatkanda özünün sulu äyelin özünün en kımbat dünyasın ustanıp jürgen dünyasın tığıp jasırıp jürgen. Sol kisige berip ketedi eken. Men kelgenge deyin sen saktaysın de. Peygamberimizden amanatçılığı sonça Allah'ın özü bükül adamzattın tağdırın koluna bergendigin aytınızşı. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in amanatçılığı sonça başka sahabalardın айтқанына қараңыз. Я Расулалла, беруге дайын болса, ойлаңыз, ол кісіден қандай үлкен нәрсе алды деп ойлайсыз? Жақсылар, пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллямның айтатын сөздері көп, бірақ менің айтқым келген нүктем көркем амал, көркем мінез осы дүниедегі сіздің бақытыңыз, арғы дүниедегі таразыңыздың салмақты болуын, пайғамбарымызбен сұхбаттас болуын сізге реттеп беретін нәрсе. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва салламды еске түсіргенде бірінші орында ол кісінің көркем мінезі, бірінші орында ол кісінің жасаған амалдары қалады. Сіз бен біз не аламыз пайғамбардан десе, пайғамбардан мал дүние алмаймыз. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва салламның атақ мансабы алмаймыз. Тіпті пайғамбарымыздың мирасқорлары дегенде де кімдерді айтады? Ғалымдарды айтады. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва салламның өткені сүннет амалдарын орындаған адам ғана пайғамбардың шапағатына лайықты болады. Пайғамбардың мирасқор деген атаққа лайықты болады. Ол жай ғана амалды жаса пайғамбардың артынан ерумен не аламыз? Не алады екенбіз? Соны айтқым келетіні. Біріншіден осы мақ руханиятты мында қоя тұрып, осы дүниенің қарапайым мен ұстайтын нәрсе не бар десеңіз айтыңызшы. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва салламның артынан еретін болсаңыз, сіздің көркем мінезіңіз пайда болады. Ол арқылы сізді бүкіл адамзат, адамдарға сіз пайдалы боласыз. Бүкіл адамдарға пайдалы боласыз. Яғни қонағын сыйлай білу, кішіге жәрдем беру, қиналған адамдарға тірек болу. Пайғамбарымыздың әдемі сөзін қараңызшы. Уа халайық дейді. Уа халайық. Сіздер өлсеңіздер, арттарыңыздан мал қалса, ол сіздердің мирасқорларыңыздікі. Арттарыңыздан қарыз қалса, оны мен төлеймін деген екен. Пайғамбарымыз өлген мұсылмандардың арттарынан іздеп жүріп қарызын төлейтін болған. Ойласаңызшы. Дүниеден өтіп кеткен өзінің жолдастарын іздеп артынан барып жанұясына жәрдем беретін болған. Өзі кейбір адамдарды іздеп жаназа шығаратын болған. Өзі қабірге қойған адамдар да болған жақсы көргеннен. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям осыншалықты кең халыққа үлкен сүрлеу жол қалдырды. Бауырлар, ол кісінің әрбір жасаған амалын жасасаңыз, халықтың арасындағы беделіңіз, жүрегіңіздің жан тыныштығы, жетем деген жетістігіңізге оңай жету жолдары, және осы дүниедегі ең әдемі адамның көркем мінезі, және де пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва салламның үлгісімен өмір ұстансаңыз, өмірдің әдемі тәтті дәмін татасыз. Ал енді руханият жағынан айтсақ,
İmanın dəmin tatam desiniz. Cennetin töründe bolam desiniz. Peygamberin sohbatında bolam desiniz. Kavsar bulağından susundayım desiniz. Peygamberimizin mirasqoru bolam desiniz. Ol kisige menin esimim aytılıp tursun desiniz. Sol kisinin sonundağı şapağatına yege bolam desiniz. Peygamberimizin yolunu ustanız. Ol kisige köp salavat aytınız.